Атырау облысында көктемгі тасқын кезінде зақымданған автокөлік жолдары қалпына келтіріле бастады. Арнасынан асқан ойыл өзені Индер Қарабау Миялы бағытындағы ұзындығы 340 шақырымнан астам жолдың 30 шақырымын жарамсыз етіп тастаған болатын. Сондай-ақ Индер ауданын Қызылқоғамен жалғастыратын күре жолдың құрылысы тоқтап қалды. Жылы ойын Махамбет Индер аудандарында республикалық облыстық маңыз бар жолдар бүлінген еді. Қазір жұмыс қарқынды, жауапты мамандар барлық жұмысты жыл соңына дейін бітіреді дегенді алға тартты. Оған республикалық резервтен 5,8 миллиард теңге қаражат бөлінген. 27-9 шақырымды қарайды және оның ішінде біздің зардап шеккен 6 көпіріміз де бар. Бізде қазіргі таңда 4 аудан бойынша жұмыстары жақсы қарқынды жүруде. Әр жарылған жолдарға, судан зардап шеккен жолдарға біздер деген су өткізгіш құбырымен және мал өткізгішін қарастырып кетіп отырмыз. Индер Қарабау бойынша бұл бізде қазіргі уже 5 жылдық нысан болып кетті. Бұл жобаны да жылдың соңына дейін толығымен бітіріп қолданысқа беріледі.